Исатай аудандық әкімдігі адам көп баратын орындарды дезинфекциялау жұмыстарын жасауда. Бүгінде ауылдық округтердегі тұрғындар пайдаланатын қоғамдық орындардың қауіпсіздігі жіті бақыланып, қатерлі вирустан сақтану шаралары жүзеге асыруда. Жалпы аудан бойынша дезинфекциялау жұмысы аптасына бір рет жүргізіліп отыр. Аудан орталығы Аққыстау ауылында банкоматтар торабы, почта байланыс орталығы маңы, алаңқайлар мен көп қабатты үйлердің жанындағы балалар ойын алаңдары мен көп қабатты үйлердің кіреберіс дәліздеріне санитарлық тазалау жұмыстары жүргізілді. Аудандағы карантинге байланысты арнайы құрылған штаб дезинфекциялау жұмыстарының жүргізілуін, тазалық пен қауіпсіздік шараларын қадағалауда. Адамдар мейлінше көп шоғырланатын жерлерге, соның ішінде парктер, саябақтар, скверлер, балалар ойын алаңдары және кіші топ аяқ алаңдарының залалсыздандыру жұмыстары қолға алынып, аудан бойынша 7 ауылдық округте 62.278 шаршы метр алаңдар залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр.